көпшілік жақсылық күтетін, адамға жаңа үміт сыйлайтын ғажайып мерекенің негізгі символдары да сиқырға толы дейді біздің кейіпкер. Я, ол жер беті ақ жақұттай ұлпа-қарға оранатын, кіршіксіз тазалық пен нәзіктіктің мезгілінде келетін бұл мейрамда бала кезінен ұнатады. Мәңгі жасыл ағаш шыршаны безендіріп, сыйластық, жарастық орнаған орта отбасымен бірге уақыт өткізуге асығады. Тимошканың шыршасы 1966 жылы жарық көрген кеңес үкіметі кезіндегі балалардың сүйікті мультфильмі. Туындыны телеэкраннан тамашалаған Ернар кейіпкердің шыршасына, ондағы көздің жауын алатын ойыншықтарға қызығады. Я, сол кезден бастап, ол шырша ойыншықтарын жинау үшін қолғалады. Таңғы жайыптар әлеміне тамсанып, ертегілер еліне еліктейтін оған, бұл бұйымдар жылулық сыйлайтындай болады. Балалық шаққа саяхат жасауға жол ашады. Ернардың коллекциясында 3000-нан астам шырша ойыншығы бар. Олардың қатарынан өзі көріп өскен Чиполлино, Дәрігер Айболит, Қолтырауын Гена сынды мультфильм кейіпкерлерін де табуға болады. Самые старые игрушки у меня 40-х, конца 30-х, 40-х годов, это шары. Менің топтамамдағы ең көне ойыншықтар, ол 1930-1940 жылдары шығарылған шарлар. Каталогта олар мешка на коньках, саңырауқұлақтар деген атаумен көрсетілген. Бұл ойыншықтар сол заманнан сыр шертетіндей. Мұнда ұқыптылық маңызды. Осы орайда менің коллекциямдағы ойыншықтар зауыттан шыққандағы күйін сақтап тұр. Жап жаңа. Мен үшін құндылығы ерекше. Жалпы бүкіл әлемнің коллекционерлер арасында да олар сұранысқа ерекше. Сондай-ақ Бажов ертегісіндегі золотинка бар. Бұрын оны жез тауының иесі деп атайтын. Қазақы нақышта жасалған ойыншықтар да бар. Әбден ескіріп сары кетсе де, оларды сатып алуға ұсыныс жасап жатқандар жетерлік. Коллекционеры совершают покупки, продажи, где делятся. Жаңа жылдық шыршаның ойыншықтары, дәлірек айтсақ шарлары, ең бірінші 1848 жылы Германияның Лауша қаласында жасалған дейді. Осы шаһарда 1867 жылы газ зауыты салынып, газ жанарғысы жалынның көмегімен шыны бұйымдарын қалыптау, үрлеу ісі дамыды. Лауштан шыққан ойыншықтар кәрі құрлықтағы елдерге, сонымен қатар Ресейге экспортталады. Ал 20-шы ғасырда Богемия, Жапония, АҚШ және Польшада шыныдан ойыншықтар шығарыла бастады. Қазан төңкерісінен кейін Ресейде ойыншық жасау ісі тоқтатылды. Бұл буржуазияның белгісі саналып, 1927 мен 1935 жылдар аралығында жаңа жыл мен Рождествоны тойлауға тыйым салынды. Тек 1935 жылдың желтоқсанында кеңес газеттерінде безендірілген шыршаның суреті жарияланды. Самые старые игрушки, конечно, делались еще в России, в Советской России, дореволюционной. Ресейде қазан төңкерісіне дейін жасалған шырша ойыншықтары бүкіл әлемнің коллекционерлерін қызықтыратыны рас. Негізі ойыншық шығаратын зауыттар Мәскеу, Петербург және Клинде ашылды. Қазақстан аумағында шырша ойыншықтарын шығаратын зауыт Ақтөбеде болған. Ақтөбе химплас зауыты. Ол 1970 жылдардан бастап, 1990 жылдардың басына дейін жұмыс жасады. Ақтөбе химплас зауытының шығарған ойыншықтары ерекше болатын. Басқа өндірушілерге қарағанда қызығырақ, әдемі, өзіндік стильмен ерекшеленеді. Интересный. И он один из немногих, который посвящен казахской теме, казахской культуре. Ернардың топтамасында Ақтөбе химпласт өнімдері де бар. Жол сақшысы мен бағдаршам ойыншығы мен үшін аса құнды дейді коллекционер. Оның пайымдауынша кеңес үкіметінде болған оқиғалар қоғамның барлық салаларына әсер етті. Әрине, шырша ойыншықтарын жасау үсінде айналып өтпеген. Цирктің дәурені жүріп тұрғанда құралайды көзге атқан мергендер, түйе палуандар, желмен жарысқан желаяқтар формасындағы ойыншықтар шығарылды. Белка мен стрелканың саяхатынан соң, яғни 1960 жылдары, жасыл шыршаға ғарыш, зымыран және ғарышкер формасындағы ойыншықтар іліне бастады. Я,
осы ғарыш тақырбына арналып шығарылған ойыншықтардың бірі «Айдағы адам». Картоннан жасалған бұл жәдігер біздің кейіпкеріміздің де топтамасында бар. Коллекционерлер арасында «Дрезден картонажы» деп атайтын шырша ойыншығының түрі Ресейде 19-шы ғасырдың соңы, 20-шы ғасыр басында пайда болған екен. У меня есть воспоминания, когда мне 5-6 лет было, у нас у Пашки постоянно елку ставили. Там были вот как раз большие... Менің 5-6 жастағы кезім ерекше есімде қалыпты. Жаңа жыл қарсаңында апамның үйінде шырша құратынбыз. Үлкен шарп ішіндегі ескі ойыншықтар ілініп тұрушы еді. Фосфорлы ойыншықтар да болды ғой. Жарықты өшірген кезде олар жарқырап кететін. Бүлдіршіндердің көбі жаңа жылды керемет сыйлықтар мерекесі деп қабылдайды емес пе? Мен үшін бұл шырша ойыншықтарының жертөледегі қораптан шығарылатын мезгіл. Әдемі естеліктердің мейрамы. Шырша ойыншығын жинауды қолғалуыма не себеп болды деп сұрасаңыз, бұл коллекция маған балалық шақтағы атмосфераны, аураны, энергияны сыйлайды деп жауап берер едім. Дәл сол кезеңдегі сезім, мереке қарсаңындағы балалық арманды қайта есіме түсіргім келген болар бәлкім. Білмеймін, ойыншықтарды реставрациялау оңай шаруа емес екенін де айта кеткен жөн. Әйнек бояйтын кәсіби, сапалы бояулар сатып алдым. Қыл қаламның бірнеше түрін зерттеп, бояу техникасын меңгердім де, осы сиқырлы әлемге қадам бастым. Потом изучил техники покраски, ремонта. Быстро-быстро-быстро и как бы в тему вошел. Ернар коллекциясын аз уақыттың ішінде жинап алды. Алғашында шырша ойыншығының барлық түрін сатып алып жүрді. Ішінде сынғаны, сыры кетіп, қыстырғышы жоғалғаны, ілмексіз келгенінде болды. Біздің кейіпкеріміз әрбір ойыншықты жауқар туындыдай қабылдайтын, баймұра іспетті бағалайтын. Иә, әрбір бұйым жүрек қылын қозғайтын ғажайып оқиғаны баяндап тұрғандай көрінетін. Мне нравится, это своего рода, когда приносят игрушки на продажу, я их покупаю, как будто смотришь на... Маған бұл іс қатты ұнайды. Шырша ойыншықтарын сатып алған кезде мен өзімді құдды бір қазына іздеуші ретінде сезінетінмін. Үйіліп жатқан ескі ойыншықтардың арасынан дәл сенің ойыңдағы жәдігер шығуы мүмкін. Кейде сирек кездесетін құнды бұйымды тауып алып, шат-шадман боласың. Оларды жинастырып, реттеп жатқан сәтті елестетіңізші, жігерленіп, қанаттанып кетесің, шабытың оянады. Қалпына келтірген кезде бойыңды қуаныш кернейді. Байқаусызда, кішкентай бала не болмаса өзге біреу жерге түсіріп, сындырып алатын кездерде болады. 50-60 жылдық тарихы бар шыны ойыншықты қоқысқа тастап, пластмассадан жасалған заманауи үлгісін сатып алатын адамдарды да кездестіргенім рас. Ал мен тарихқа саяхат жасағым келеді. Көнені жаңғырту, өткенге үңілудің бір сиқыры бар. Бұл іске көп уақытымды жұмсаймын, көз майын таусамын. Ал ең бастысы, мұның ғажайып энергетикасы бар. Сондықтан істі кіршіксіз таза сезіммен қолғалуға кеңес беремін. Там какие-то вложения, расходы, вообще нету. То есть это чисто положительная энергетика. Үлкен шыршаларға арналған ойыншықтар түрі бөлек. Ол көбіне мектеп іші, немесе мекеме алды, немесе алаңға құрлады. Уақыт өте келе пәтерлерге арналған шағын ғана 50-60-80 сантиметрлік жасанды шыршалар пайда болып, соларға арналып, кішкентай ойыншықтар шығарыла бастаған. Ернардың топтамасында бұлардың барлығы да бар. Тіпті коллекционердің қоржынынан осыдан 50-60 жыл бұрын жазылған ашық хаттарды да табуға болады. В Советском Союзе, конечно, делались игрушки, посвященные там, различным этносам. В большей степени раскрыта тема северных. Кеңес үкіметі кезінде халықтар достастығы тақырыбында шырша ойыншықтар жасалды. Солтүстік аймақтың тұрғындары, немістер мен якуттардың тұрмысын көрсететін ойыншықтар көп болды. Өйткені қар, жаңа жыл деген ұғымдарды көбісі сол халықтармен байланыстырамыз емес пе? Әрине, өзге ұлт өкілдері де шырша безендіру ісінің шеберлерінің назарынан тыс қалмады. Өзбек қызы, қазақ қызы ойыншықтары болды. Халықтар достастығы деп аталатын шырша ойыншықтарының жиынтығы да шығарылды. Бұл топтамадағы үлгілерді қайдан іздеу керек екенін білмеймін. 20-30 жылдан бері шырша ойыншықтарын жинап келе жатқандардың өзі оны түгел тапты деп айта алмаймын. Өйткені бұл өте сирек кездесетін коллекция. Шығарылым саны шектеулі болған сол уақыттарда. Не особо, как бы, прям целенаправленно не ищу, но если попадутся, то есть я пойму, что это
классные игрушки, что они дорогие, постараюсь их дешевле купить. 90-шы жылдардағы тоқырауға дейін кейбір үйлерде шыныдан жасалған ата, апа, күн, бота ойыншықтары болған көрінеді. Бұл топтама Ернардың қоржынында да кездеседі. Сыры кетіп шеті сынған, десе де кейіпкер үшін аса бағалы. Айтпақшы, Ернар қазақ халқы тақырыбын жандандыруды көздеп, тамаша бір жобаны қолға алған еді. Сыр жылы қарсаңда ол немересін ертіп, өгізін жетектеген кейуана бейнесіндегі ойыншықты ақ алтыннан жасады. Мұндағы бай мен бәйбіше де ұлттың бар болмысын баяндап тұрғандай. Ернардың қиялынан туған ұлттық нақыштағы ойыншықтарда да, ескі жәдігерлерде де арнайы қорапта сақталады. Негізі әрбір бұйымды мақта мен матаға орап қойған жөн. Оларға күн көзі түспеу керек, дейді кейіпкер. Коллекционер кез келгеннің құнды жәдігерді қолмен ұстап көруіне де қарсы. Саусақтың ізі түссе, шынының сәні кетеді. Все-таки нужны особые требования для хранения игрушек. Некоторые игрушки хотелось бы, чтобы они просуществовали. Шырша ойыншықтарын сақтаудың да өзіндік талаптары бар. Бұл ойыншықтардың әлі 100-200 жыл сақталатынын қалаймын. Тарихы терең бұйымның бағасы да өсе беретіні жасырын емес. Егер ойыншықтарды қолмен ұстасаң, адам терісінің майы бояуға сіңіп қалады да, әйнек сыртындағы сыр кете бастайды. Сондықтан мен оларды қолмен ұстамауға тырысамын. Жоғары температураға да шынының шыдамайтынын ескеру керек. Ал егер біреуге көрсететін болсам, қолыма арнайы қолғап киемін. Шынымды айтсам, адамның көзі түспейтін жерге тығып қоямын. Бүгін тек сіздер үшін арнайы шығарып отырмын. Они в совсем плохом состоянии, либо просто чтобы с нуля сделать. Ернардың екі каталогы бар. Онда кеңес үкіметі кезінде өндіріске шыққан шырша ойыншықтарының барлық түрі бейнеленген. Мерекелік топтама, бір данадан жасалған ойыншық, мишура, жарық шамдар туралы қызық деректер де топтастырылған. Коллекционеров елочных игрушек в Казахстане очень много. Есть специальные группы в WhatsApp, где... Қазақстанда шырша ойыншығын жинайтын коллекционерлер көп. Олардың WhatsApp-та арнайы чаты да бар. Олар бір-бірімен тәжірибе алмасып, алуан түрлі ақпаратпен бөлісіп отырады. Коллекциясындағы жаңа бұйымдарын көрсетуден жалықпайды. Кейде бір ойыншық тауып алады, оның қайдан шыққанын, өндірушісін немесе атауын білмей жатса, бірден фото суретке түсіріп, әлгі топқа салып жібереді. Сосын қызу талқылау басталады. Алматыда жыл сайын шырша ойыншықтарының көрмесі ұйымдастырылады. Расымен де, бұл еліктіріп әкететін таңғажайып хобби деуге болады. Жалпы шырша ойыншығының 30-40 жылдан бері жинап келе жатқандар жетерлік. Басым бөлігі әйелдер, ер адамдар да бар әрине. Негізі ер коллекционерлер нағыз фанат болады. В основном коллекционируют женщины, но мужчины тоже есть коллекционеры. Причем, мне кажется, мужчины самые фанатичные такие коллекционеры, они прям вот... Жалпы 60 жылдан астам тарихы бар бұйым ғана антиквариат ретінде бағаланады, дейді Ернар. Шырша ойыншығына қызығатын қазақстандықтар көп екен. Дені алып сату үшін жолға қойған. Дегенмен бұл кәсіптен ләззат алатын нағыз коллекционерлер де көп кездеседі. Олардың қатарына біздің кейіпкерімізді де жатқызуға болады. КСРО тұсында шығарылған шырша ойыншықтарына бұрынғы кеңес елдерінің ғана емес, күллі әлемнің коллекционерлері әуес. Иә, мұндай жәдігерді жинауда ғажайыпқа сенуге асығатын, сиқырлы әлемге саяхат жасағысы келетін ғажап жандар ойлап тапса керек.